Аймақ башысы өңірдің бірқатар қалаларын аралап қайтты. Сапарын Жезқазғаннан бастаған Ерлан Қошанов ондағы әлеуметтік сала мен өнеркәсіптің ахуалы инфрақұрылымның жай-күйімен танысты. Ал экономикалық даму мәселелері бойынша көшпелі кеңес өткізген әкім Ұлытау ауданының жаңа басшысын таныстырды. Жезқазған қаласына келген Ерлан Қошанов әуелі бірнеше әлеуметтік маңыз бар нысандарды аралады. Мектеп, аурухана тағы бірнеше мекемелердің тыныс тіршілігімен танысқан ол мұндағы мәселелерді назарға алды. Өңір басшысы кейін Жезқазған қала әкімдігінің актив отырысына қатысты. Биыл Жезқазған қаласында жарияланған жол жөндеу жылы аясында облыстық және жергілікті бюджеттен 1 миллиардтан астам қаржы бөлініпті. Енді бұл сомаға 23 шақырым жолды жөнге келтіру жоспарланып отыр. Құрылыстың сапасын қатаң бақылауға алуды қадап айтқан облыс әкімі басқа мәселелерді талқылауға көшті. Мәселен, Ерлан Қошанов Жезқазғанның 3 жылдық даму жоспарын бекітуді тапсырды. Қаланың болашағы бар, сондықтан қазірден бастап негізін қалауымыз керек. Ерлан Қошанов Сәтбаев қаласында салынып жатқан Нұрлы Мекен ықшамауданының жаңа үйлерінің құрылысымен де танысты. Крестовский, Перевалка, Весовая және Жезқазған селосының тұрғындары осы көп қабатты баспанаға көшірілмек. Мұнда бой көтеріп жатқан 25 үй тамыз айында толығымен салынып бітеді деп жоспарлануда. Ұлытауға да бас сұққан Ерлан Қошанов актив жиынын өткіздіп көпшілікке жаңа әкімді таныстырды. Ол 48 жастағы Әнуар Омар. Осыған дейін әкім қызметін атқарған Хамит Омаровтың орнын босатуға зейнеткерлікке шығу себеп болды. Жаңа аудан әкімінің үш жоғары білімі бар. Ұлытау селолық округінің әкімі, Ұлытау ауданы әкімінің орынбасары, Сәтбаев қаласының әкімі қызметтерін атқарған. Осы қызметке дейін кәсіпкерлікпен айналысқан аймақ әкімі Ерлан Қошанов жергілікті басшылыққа дамудың даңғыл жолына түсу үшін мемлекеттік стратегиялық бағдар ламаларды тиімді жүзеге асыру міндетін қойды. Мейрамгүл Салқынбаева, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы.